Ассалаумағалейкум баршаңызға. Пенсильвания штатынан, Манхейм ауылынан жалынды сәлем. Манхейм қалашық қой былай айтқанда. Қалашықтан Манхейм аукционның жер аумағы үлкендеу ау. Жалпы со дәл қазір тұрған жерім Манхейм, Нэшвиллге барам. Дәл қазіргі жер со Манхейм, Пенсильвания. Манхейм, Пенсильвания Auto Auction. Со Америка құрама штаттарында орналасқан ең үлкен Манхейм аукционы ғой. Жалпы осы Манхейм аукционы осы жерде негізін қалаған ғой. Осы жердегі бір жігіт кезінде осындай аукционның негізін қалап, өзінің ауылының атын қоя салған ғой, былай айтқанда. Бұл жерден со 9 көлік алу керек тұғымын, со баратын жерім Теннесси штаты, Манхейм of Нэшвилл. 728 000 көрсетіп тұрды, бірақ сәл одан көп болады, өйткені мына көрсетіп отқан жолмен жүруге болмайды бізге. Бұлай битіп жүріп барып, бұлай шығып кету керек боламын. Шамамен бір 5-10 миль қосылады ғой. 750 миль дей берейік. 750 миль. Одан бөлек мұнда 150 миль айдап келгенім бар. Сонымен 900 миль болады ғой, барын қосқанда. Мынау енді ақиқатынан үлкен Манхейм. Автокөлік тасымалдаушыларға арналған тұрақтары да үлкен. Ар жақта көліктердің де тұрақтары өте үлкен. Мұнда түнгі 12-де келгенбіз кеше. Бірақ түнгі 12-де келіп, шаршап, жатып, ұйықтадық қаншадан бері бұлай. Тоқтап, түні бойы ұйықтаған кез біраздан бері болмаған еді. Құрсын деп, оның үстіне андай. Оған себеп болғаны қатты суық болды. -12 болды түнде. -12, бірақ ол со -15 болып сезіліп атты деп көрсетіп тұрды. Қазір енді күн шығып, ауа райы әдемі болып, әдейі осы түске дейін күткем ғой. Қазір сағат 1 болып отыр. 11-де оянғам негізі. Ұйқымды әбден қандырып алып, негізі со 6-да оянған едім, сомен 9-да ояндым, жата берейінші деп, суық қой деп тұрғым келмеді, шынымды айтсам. Кешке со 7-8-лерде карпуллер жалдап шығартып қойғанбыз ғой. Мына көліктер 9 көлік болу керек тұғын, бірақ өкінішке орай бір көлік табылмады. 7-де мен тұрып, өзім барып іздеп көрейін дегем, барып іздеп көрдім. Бекерге 1 сағат па жоғалтып алдым ғой. Мына кілттің бәрі мұнда. Кілттің бәрі мұнда, бірақ әрбір кілтті негізі біртіндеп алып қойып, ішіне салып қою керек еді негізі. Мынау қанша? 25 жылғы Buick Enclave деген көлік қой. От алдырып қой, бәрін пешкісін қосып қойыншы негізі. Ауа райы -3 болып тұр ғой. Бірақ -10 болып сезіліп жатыр деп жазылып тұр. Бірақ мына күн шығып тұрған себебінен әдемі болып тұр. Қатты суық сезілмей тұр. Мынау GMC Acadia. Бұл да 25 жылға GMC Acadia. Мынау 25 қой бұл да. 25 деп айтып кеттім. Buick Enclave. Мына FWD деген front wheel drive. Front алды, wheel дөңгелек, drive айдау деген. Мына ашылмайым дейді ғой. Неге ашылмайды? Мында ғой бәрінің кілті.
Mınау ашылды. Эйтіп бәрін оталдырып қойып, пешкелерін қосып қойған салайыншы. Пешкелер қосылып тұр ғой, онсыздан ақ кеше алып шыққан жігіт пешкесін қосып алып шыққан ғой. Мынау бүйік 2025 жылғы бүйік Envision. Тура бүйік Enclave сияқты. Бірақ шамалы кішігірегі. Бірдей ғой, мынау бүйік Enclave. Мынау бүйік Envision. Бірдей ғой. Бірдей шамалы кішіктей болмасы. Ата мен бәрін оталдырып қоя салайыншы. Оталдырып сосын бәрін суретке түсіру керек. Жан-жағынан. Бұл Пенсильвания штатындағы Манхеймда, осы жерде, дәл осы жерде қыстың кезінде негізі осындай ауа райы. Ылғи суық болып тұрады. Мына GMC Acadia. Американдық көліктер ғой. Негізі зор мына Acadia дегендер. Үлкен кәдімгідей же. Үлкен, ұзын. Үшінші несі бар, үшінші қатары бар орындықтардың. Жұмыс осылай жүруде енді. Ана бір GMC-ді енді кілтін тауып, кілттерін бәрібір шығару керек болам бәрінікін же. Шығарып іштеріне сап қоям осы. Жүктеп атқан кезде біртіндеп тұрып, жүктеп кілтін дереу сол кілтемеге шығарған кезде салып қоям да. Бүйік Enclave. Мынандай бар екен. Мына кешегі карпулер қалдырып кетті ма деймін. Немесе осы көлікте бастан тұрған ба. Ой, мынан жанармай өте аз ғой. Жанармайларын көрмеппін ғой. Жанармай аздарды негізі өшіріп қоя салу керек. Қазір көріп шығам ғой. 9 көліктің орнына енді 8 көлік әкетіп отырмын ғой. Диспетчер көрем деді, іздеп тағы да бір көлік тауып атса жақсы, тауамай жатса осылай кете береміз. Мынада жанармай бар, әдемі. Нет. Бұлар сол Манхеймға барады, кілттерін ашық қоятын алып, ана кілттерін алып сол ішіне салып қояйын деген себебім ана Манхеймда жазып қойыпты да, ана Манхеймға апарған кезде әрбір кілті Манхеймдарда өз көліктердің ішінде тұрады ғой. Онсыздан ақ. Сондықтан бүйтіп жинаған кілттерді, көліктерді шығарған, мынаған жинап қойып, ана жерде күзет отыратын ғимаратқа тастап кеткен ғой. Сол жерде өзі көлік шығаратындардың өздерінің жәшігі болады. Өздерінің жәшігі болып, сол жерге нетіп қояды, не еді ана жәшіктеріне сап қояды ше. Әдемілеп қылып. Соған кеше түнде келгенде дереу алып қоя салғам ғой. Осылай жұмыс жүруде әрбір көлікке $350 төленеді. $3150 еді 9 көлікке. Енді $2800 болып қалды ғой. Бір көлік табылмағанның себебінен. Барына базар енді. Осындай жағдайлар. Қазір тез жүктеліп алып, зыту керек қой мынақтан. Сағат 1-ден 3 кетті. 1 сағат, 1,5 сағат ары кетсе, мына суық кезінде шамалы жұмыс жай жүреді. Мынада да жанармай аз екен ғой. Жанармай аздарын өшіріп қоя салу керек ше.
Басында байқамаппын ғой бағана. Мән бермеппін. Мынау неге ашылмағанына таңғап тұрмын ше. Ашылса. Мәселе болды ғой. Мынада жанармай жеткілікті. Осылай. Манхейм аукционының мына жақта жер аумағы өте үлкен. Ар жақта тағы да бар жерлер. Мына жақта мына сайдан кейін ары кете береді. Өте үлкен былай айтқанда ше. Не дейді мынада? Мынада да бар. Назар аударғандарыңызға үлкен рахмет. Енді 900 мильді былай айтқанда 750 миль жүктелген, сонымен бос 150, 900 мильді $2800 айдап барам ғой. Ертең бүгін түнде жетесін деп тұр енді. Бүгін түнде асықпайсы. Ертең азанға жетуге тырысам ғой. Асықпай. Ертең азанда Теннесси штатынан Нэшвилл қаласына жетіп, көліктерді түсіріп, Манхейм ішіне кіргізіп, сонымен бос болам ғой. Назар аударғандарыңызға көп рахмет. Лүпіл басып, ой пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Бейнебаяндарымен бөлісе жүріңіздер. Арнаға тіркеліп, сау саламат болып жүріңіздер. Келесі көріскенше.